Алматыда ауа райының қолайсыздығына байланысты ескерту жарияланды. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары ауа температурасының жоғарылауынан қар мен мұз еріп, соның салдарынан су деңгейінің көтерілу қаупі бар екенін айтады. Бұл тау етегіне сұғына орналасқан ықшам аудандарға қауіп төндіреді. Қазгидрометтің алдын ала болжамы бойынша алдағы 3 тәулікте Алматы облысында күн жылынады. Оңтүстік бағыттан жылжыған циклон жауын шашына келіп, еліміздің оңтүстігі мен оңтүстік шығысында ауа температурасының көтеріліп, кетуіне ықпал етуі мүмкін дейді мамандар. Сондықтан төтеншеліктер көпшілікті сақ болуға шақырады. Бізде қазір сондай уақыт. Алдымызда көктем келе жатқаннан кейін температура жиі өзгереді. Ақпан айының аяғына шейін ауа райы 4-5, тіпті 9-10 градусқа дейін жылып кетуі мүмкін. Сол себепті қала тұрғындарынан қауіпсіздік шараларын сақтап, алдын ала дайын отыруларын сұраймыз.